Президент тапсырмасына сай алдағы 5 жылда Атырау облысында 48 мектеп салынады. Сондай-ақ 93 елді мекен қайта түлейді. Өңір тұрғындарының әлеуметтік жағдайын жақсартып, экономиканы жаңа деңгейге көтеру үшін 8 триллион 900 миллиард теңге қаралған. Жандос Темірғалидің сюжеті. Өңірді кешенді дамыту бағдарламасы аясында ауылдың жағдайы жақсармақ. 27 елді мекенге ауыз су, ал 8 ауылға газ тартылады. Балық және ауыл шаруашылығына да баса мән берілмек. Егіс алқаптарын 20%-ға, мал басын 14%-ға арттыру көзделген. Мал шаруашылығымен 20 жылдан бері айналысып келе жатқан Мұрат Сарманов төрт түліктің санын көбейту үшін әуелі шалғайдағы малшының жағдайын күйттеу керек деп есептейді. Елді мекендерде ауыл шаруашылығы өндіріс орындарында, қыстақтар жайлауларында инфра құрылымдық структуралардың болмауы. Енді қарапайым тоғы жоқ, демесе суы жоқ адамға семінжеден өнім өндір, өңде деп қалай айтасың? Сол себепті біздерде бір нәрсеге бір нәрсе себеп болып ауыл шаруашылығы дамымай отыр. Экономиканың драйвері атанған өңірде кәсіпкерлер санын 25 мыңға жеткізу жоспарланған. Ол үшін бизнес өкілдерін бір жерге шоғырландыратын индустриалды аймақ құрылмақ. Жеке кәсіпкерліктерді дамытуға индустриялық аймақ құру мәселесі де қаралып отыр. Оған 400 гектарда жер бөлініп, инфрақұрылымдық мәселелері бүгінгі таңда шешілуде. Бюджеттен 102 миллион ақша қаражат бүгінгі таңда бөлініп отыр. Ол биылғы жылы жаңағы поезды жасалады. Өңір халқы электр энергиясынан тапшылық көрмесе де желілердің 70% тозған. Кешенді жоспар аясында оны да жаңғыртуға қаржы көзделген. Дәрігерлердің көмегіне зәру ауыл аймақтарда 15 медициналық нысан салынады. Апатты мектептер азаяды, себебі алдағы 5 жылда 48 мектеп бой көтереді. Осы аралықта 3,5 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй пайдалануға беріледі. Жобаларға бөлінетін қаржының 90% инвесторлардан тартылмақ. Әлеуметтік саладағы қордаланған мәселелерді түбегейлі шешу үшін құны 223 миллиард теңге тұратын 41 жоба жасақталды. Өңірді кешенді дамыту бағдарламасы толық іске асқаннан кейін 40 мың тұрақты жаңа жұмыс орны ашылады. Бір қуантарлығы, биыл осы жоспар аясында 16 елді мекеннің халқы ауыз судың игілігін көреді. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық арнасы, Атыраудан.